Ел жаңалықтары. Елордада балабақша, кинотеатр және ойын орталықтары ашылмайтын болды. Бас қаладағы эпидемиологиялық ахуалдың әлде күрделігіне байланысты шектеу шаралары жалғаспақ. Әкімдік өкілдерінің хабарлауынша балабақшаларда тек кезекші топтар болады. Аталмыш мекемелер ең бірінші кезекте балаларын үйіне қалдыруға мүмкіндігі жоқ ата-аналар үшін қызмет етеді. Сондай-ақ қала әкімі Алтай Көлгіновтің өзінің Инстаграм парақшасында тұрғындарды қыдырып қонаққа бармауға шақырды. Оның себебін шаһардағы індеттің таралу қаупі сейілмеуімен түсіндірген. Науқастардың ауруға ат үсті қарауының кесірінен бүкіл отбасына жұқтыру фактілері жиілеген. Алтай Көлгінов бұлай жалғаса берсе, онда карантиннің күшейтілуі мүмкін екенін тағы да ескертіп салды. Қонаққа барудан, отбасылық кештерден, топтасып жиналудан бас тартқанымыз дұрыс. Қауіп әлі де басым. Шараларды сақтай отырып, өз-өзімізді де айналамыздағы жақындарымызды да қорғаймыз. Әсіресе адам көп жиналған жерде бетперде тағып, әлеуметтік қашықтықты сақтау аса маңызды.